Шығыс ақпарат арна өз жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байқара, қайырлы күн. Қалдықтарды қайта өңдеу кешенімен халықаралық дәрежедегі қонақ үй, аттракциондар паркі мен алма бағы. Бұл Батыс Қазақстан облысында жүзеге асуы тиіс жобалардың бір бөлігі. Тұтастай алғанда жыл басынан бері өңірде негізгі капиталға тартылған инвестиция 273 миллиард теңгені құрап отыр. Осы өңірден әріптесім Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімелейді. Батыс Қазақстан облысында 10 миллион гектардай жайылым жері бар. Өңірдің табиғаты мен өсімдіктер әлемі қой өсіруге аса қолайлы. Күні бүгін аймақтағы шопан ата тұқымы 1 миллионнан асқанымен оның жартысы ғана ұйымдасқан шаруашылықтарда. Аталған саланың әлеуеті артуына инвесторлар жәрдемдеспек. Олар Қаратөбе ауданынан 25 мың гектар жер алып, 5 мың бас саулық ұстамақшы. Романов қойы 2 жылда 3 төлдеп, кем дегенде 3 өмнен қозылауымен ерекшеленеді. Осы арқылы жылына 35 мың бас қозыны таяу шығыс елдеріне жөнелту жоспарланған. Инвесторлар жергілікті ғалымдармен де тығыз байланыс орнатқан. Смарт технологиялар, инновациялық технологиялар қой шаруашылығында қандай қазіргі заманғы жаңалықтар болса, технологиялық жетістіктер болса, соның бәрі енгізілетін болады. Сонымен қатар бұл қой тұқымынан бағасы жоғары, мына тон тігетін жақсы терілер алынады. Мысалы, сол Романов терісіне деген, қойының терісіне деген, Романов қойының етіне деген сұраныс әлемде өте жоғары. Мы сейчас прорабатываем цифры. Біздің есептеуімізше жобаны жүзеге асыруға жұмсалатын инвестиция мөлшері 1,7 миллиард теңге. Жобаға кеткен қаржы 3,5 жылда қайтатын болады. Керекті қаражаттың 30% өз қалтамыздан жұмсасақ, 70% аграрлық несие корпорациясынан бөлінетін болады. Бұдан бөлек, биыл облыста жалпы сомасы 153 миллиард теңгені құрайтын 10 жоба жүзеге аспақ. Оның жартысы шетелдік инвесторлардың көмегімен қаржыландырылады. Осы арқылы 360 жаңа жұмыс орны ашылады. Биыл облыста 22 миллиард теңгеге 10 жоба іске қосылуы жоспарланып отыр. Іске қосылған жобалардың ішінен жаңа сэндвич панельдің өндірісін атап өтуге болады, май комбинатын жаңғырту, дизельдік отын өндірісі және тағы да басқа өндірістер іске қосылуы жоспарланып отыр. Жыл басынан бері өңірде негізгі капиталға салынған инвестициялар көлемі 4,5%-ға артып 273 миллиард теңгеге жеткен. Оның 60% сыртқы инвестициялар құрайды. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмудов, хабар 24. Қарағандыда 2019 жылы бие сүтінен балалар тағамын жасайтын жаңа зауыттың құрылысы басталады. Жоба құны 3 миллиард теңге. Жылына шамамен 100 тонна өнім шығару жоспарда бар. Қазір саумалдың құрамы зерттеліп жатыр. Жетіспейтін дәрумендер Швейцариядан жеткізілмек. Жалпы бұл компания осыдан 3 жыл бұрын бие сүтінің құрғақ ұнтағын шығаруды қолға алған болатын. Қазір 20 тонна өндірсе, келешекте 120 тоннаға жеткізуді көздеп отыр. Қазір ол өнімнің тең жартысы шет мемлекеттерге экспортталады. Айта кету керек, ұнтақталған бие сүті бұдан бөлек азық-түлік, фармацевтика және опа-далап өнеркәсібінде де кеңінен қолданылады. Биенің сүті 1%-да, әйел заматтардың сүті 4-4,5%. Бала шешесінің кеудесін емгеннен кейін 2-3 сағат жыламайды сәби. Ал біздің сүтті сол көлемдемсе 1 сағаттан кейін қарны ашып жылай бастайды. Соны рапс майын қосып сүтке, соның майлығын көтерді, алындыр. Осы Қарағандыдағы ұн мен құрғақ құрылыс қоспаларын шығаратын кәсіпорын елбасы жолдауынан кейін жұмысшылар жалақысын бірден 34%-ға өсірген. Әлеуметтік қолдау ең әуелі жұмысы ауыр, жүк тиейтін жігіттерге жасалды, дейді компания директоры. Енді жаңа жылдан бастап кеңсе қызметкерлерінің де айлығын көбейту жоспарда бар. Себебі биыл кәсіпорынның табысы еселенген. Тәулігіне 310 тонна ұн және 100 тонна құрғақ құрылыс қоспасын өндіріп отыр. Айта кету керек, 2018 жылдың басында мұндағы барлық жұмыскерлердің еңбекақысы 20%-ға көтерілген. Алдыңғы жоспарымыз, мына офисте жұмыс істейтін қызметкерлер бар, басқалар бар. Ол кісілердің айлықтарында осы жаңа жылдан кейін жылдың қорытындысы бойынша, егер біз жақсы пайдамен шыққан болсақ, неге ол кісілердің де жалақыларын көтермеске? Өйткені халықтың әл-ауқаты көтерілгені, жақсарғаны біздің бәріміз үшін жақсы. Егер халық жақсы тұтыну жасап, егер біздің шығарған өнімдерімізді сатып алатындай жағдайда болатын болса, әрине экономика жұмыс істейді, диірмендеріміз де тоқтамай жұмыс істейді.
Түркістан облысының келесі ауданында бұл 11 медициналық пункт ашылып, ел игілігіне берілді. Медициналық тіректердің төртеуі Қошқарат ауылдық округіндегі елді мекендерде бой көтерсе, Біртілек пен Ақтөбе ауылдық округтерінде де 4 нысан салынған. Қалғандары Бірлік, Базу және Жүзімдік ауылдарына тиесілі. Бұл медициналық бекеттердің барлығы облыс әкімінің қолдауымен арнайы инвесторлардың қаржысына салынған. Мәселен, 1300-ден аса халық тұратын 5 ауыл елді мекенде пайдалануға берілген медициналық пункт қажетті құрал-жабдықтармен толық қамтылған. Мұнда жүкті әйелдерді есепке алу, балаларға медициналық көмек көрсету және заманауи егу бөлмелері бар. Ал Жамбыл елді мекенде ашылған мына медициналық тіректі түрік компаниясы неміс технологиясымен салып берген. Жобалық құны 30 миллион теңге. Бұның бізге ең тиімді жері осы елді мекенде қазір 950 халық бар. Сол халыққа медициналық көмектің жақын және сапалы болу үшін осы жерде фельдшер және акушеркалар қызмет жасайды. Бұрын бізде тек фельдшер ғана отыратын бұндай жерде. Сол үшін акушерский бөлме ашылып, жаңағы әйелдер үшін, әсіресе туу жасындағы әйелдер үшін барлық жағдайлар жасалынып отыр. Ертіс өңірінің кардиохирургтері күрделі жүрек ауруына шалдыққан 7 айлық нәрестенің өміріне араша түсті. Ақ халаттылар дер кезінде хирургиялық әрекет етіп, баланы Семейден Павлодарға жеткізді. Жергілікті орталықта диагноз қойылып, операция жасау туралы шешім қабылданды. Тақырыпты Ақмарал Есімханова тарқатады. Земфира Трофимовтар отбасындағы екінші бала анасы мен әкесі нәрестені 20 жыл бойы күтіпті. Бір ай бұрын Земфира аса күрделі дертке шалдығып, жағдайы күннен күнге ауырлай түскен. Алдымен демікпе пайда болып, кейін салмақ қосуды тоқтатыпты. Абырой болғанда дәрігерлер шұғыл түрде хирургиялық көмек көрсетіп, баланың өмірін сақтап қалды. Вес вообще не набирала. Қызым айына небәрі 200-300 грамм салмақ қосып отырды. Әлсіреп тыныс алуы қиындады. Бұл дерттің алғашқы белгілері еді. Операциядан кейін жағдайы жақсарды. Тәбеті ашылып ойнағысы келеді. Көңілді. Дәрігерлерге айтар алғысым шексіз. Жүрек ауруы жаңа туған балалардың 0,2%-інде ғана кездеседі. Мәселен, орташа есеппен 3000 бала дүниеге келсе, осындай патология 1-2 нәрестеде ғана анықталады. Бірге операция жергілікті кардиохирургиялық орталықта бірінші рет өткізіліпті. Операция барысында сырқат ағзасының температурасы төмендетіліп, жүректегі қан айналымы тоқтатылған. Күрделі ақау барысында осындай әдіс қолданылады. Мамандар Земфираның өмірі үшін 4 сағат бойы күресті. Қорқыныш болды. Бала 6 айлық. Өте нашарлауы болды. Жүректі нашарлауы болды. Содан біз көп операция, көп сағат өттік біз. Сосын біз реанимацияда көп жұмыс істедік. Баланы емдедік. Өкпені жанашар болды. Сосын инфекция болды. Содан бәрін біз емдедік. Құдайға шүкір, бала аман қалды. Операциядан кейін қыз бала 2 апта бойы жан сақтау бөлімінде жатты. Дәрігерлер күні-түні нәрестенің басы қасында болды. Енді бұл қиындықтардың бәрі артта қалды. Баланың денсаулығына еш қауіп жоқ. Земфираны үйінде әкесі мен ағасы тағатсыздана күтуде. Біздің клиника жоғары технологиялы құралдармен жабдықталған. Олардың көмегімен аса ауыр халдегі балаларды аман алып қалуға мүмкіндік бар. Жуырда өкпе гипертензиясы дертін емдеуге қажет жабдық сатып алынды. Мамандарда шетелдік әріптестерімен тәжірибе алмасу мүмкіндігіне ие. Қазіргі таңда кардиологиялық орталықта жүрек операцияларының барлық түрлері жасалады. 6 жылдың ішінде 25 инновациялық технология енгізіліп, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының стандарттарына сәйкес қызмет көрсетіледі. Бүгінгі күнге дейін 19 мыңнан астам адам емделіп жазылды. Операциялардың жартысына жуығы ашық жүректе орындалады. Павлодар кардиохирургиялық орталығында 6 жылдың ішінде 15 мыңнан астам операция жасалды. Олардың 700-і нәрестелердің туа біткен жүрек ақауларына тиесілі. Осы уақыт аралығында ақжелеңділер қауымы операциялардың 20-ден астам түрін жасаудың әдіс тәсілдерін меңгерді. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Алексей Мельницкий, Хабар 24, Павлодар. Елордалық тәртіп сақшылары соңғы 2 күнде мас күйінде көлік тізгіндеген 20-дан астам адам ұстады. Жол полицейлері 9-шы қарашадан бері Астана көшелерінде мас көлік жүргізуші қылмыскер атты жедел алдын алу шарасын жүргізді. Оның мақсаты жол ережелерін елемеген азаматтарды анықтап, жауапкершілікке тарту, сондай-ақ қоғамдық тәртіптің сақталуын қамтамасыз ету. Инспекторлар ашы суға тойып алған жүргізушілерді әшкерелеу үшін ойын-сауық орындары орналасқан аймақтарда кезекшілік етті.
Алматы облысындағы халқа қызмет көрсету орталықтарын цифрландыру жұмыстары оң нәтиже бере бастады. Еліміздің бұл өңірінде проактивті принцип жүйесі іске қосылғалы бері тұрғындарға 10 мыңға жуық қызмет көрсетілген. 5 мыңнан астам жаңа туған сәбиге туу туралы куәлік берілсе, 4 мыңға жуық бүлдіршін балабақша кезегіне қойылған. Оған қоса 2400 жәрдемақы тағайындалды. Проактивті принцип бойынша қызмет негізінен мобильді азаматтар базасында тіркелген жас босанған аналарға көрсетіледі. 14-14 номерінен құттықтау хабарламасы келген сәттен бастап, СМС-хатқа жауап беру арқылы нәрестеңіздің туу туралы куәлігін алып, балаңызды балабақша кезегіне қоя аласыз. Сәйкесінше жәрдемақы тағайындатуға болады. Ол үшін мобильді азаматтар базасына тіркелу қажет, дейді мамандар. Мобильді азаматтар базасына тіркелу үшін электронды портал арқылы тіркелуге болады. Сонымен қатар кез келген халқы қызмет көрсету орталығына барды тіркелуге болады. Бұдан басқа біздің қызметкерлер жаңағы азаматтарға арналған үкіметтің қызметкерлері әрбір ауылдық округтердің жаңағы округтерге шығып осы электронды порталды үйретіп жатыр. Ақтаудағы көпқабатты үйлерге QR-кодты тақташалар орнатылып жатыр. Онда тұрғындарға қажет ақпарат сандық үлгіде жазылған. Алдымен арнайы мобильді қосымшаны смартфонға жүктеп алып, тақташаға ұялы телефон камерасын бағыттау қажет. Құрылғы QR-кодты оқыған соң сол үйге коммуналдық қызмет көрсететін мекеме мен учаскелік полиция бекетінің байланыс номерін көрсетеді. Сондай-ақ Post.kz сайтына сілтемеге өту арқылы коммуналдық төлемдерді онлайн төлеуге болады. Айта кетейік, QR-кодты тақташалар орнату шығынын пәтер иелері кооперативі көтереді. 26-шы шағынаудан толықтай біздің жаңа идеямызды қабылдап, өздері бастау алды. Салдымызда 27-ші микрорайондар бар, бүткіл қалаға орнатамыз деп жоспарлап жатырмыз. Қазіргі таңда 6 үй қондырылды, болашақта осы әлде 40 үйге тапсырыс алынды, енді жұмыстар жасалып жатыр. Қарағандыда жасыл желектердің электронды картасы құрылып жатыр. Онда барлық ағаштар мен бұталары белгіленіп, олардың жағдайы мен күтімі отырғызылған орны мен уақыты жазылады. Ағаштарды картаға енгізу 2019 жылдың сәуірінде аяқталады деп жоспарлануда. Қалалық бюджеттен бұл мақсатқа 65 миллион теңге бөлінген. Қазір мамандар Қазбек би атындағы аудандағы барлық талдарды есепке алуды аяқтап, Октябрь ауданындағы жасыл желектерді тіркеуге кірісті. Әр ағаш осы компьютерлік базада, электрондық базада бәрі тіркеледі. Мысалға, қураған ағаштар, не болмаса қисайған, не болмаса шірген ағаштарды біз жаңаға жалпы мәлімет беретін кезде соларға аса көңіл аударып, соларға кесу жұмыстарын, не болмаса басқа да іс-шараларды қолдану үшін осы жұмыстар жасалып жатыр. Болашақта орнына жаңа жас өскіндерді отырғызу үшін сол жұмыстар негізі маңызы осы. 19-шы ғасырда Ресей отаршылдық саясатына қарсы шығып, қазақтың мүддесін қорғаған аузы дуалы ақын Әбіш Ортанбай жыраудың туғанына биыл 200 жыл. Осыған орай Қарағанды облысының шет ауданында рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қайраткердің ескерткіші күрделі жөнделіп, маңайы абаттандырылды. Оған жергілікті қазынадан 4 миллион теңге қаржы бөлінген. Енді аудандық музейге көрнекті ақынның есімі берілсе, нұр үстіне нұр болар еді, дейді Шортанбай жыраудың мұраларын зерттеуші жазушы Кемел Жүністегі. Қазір мұражайда қайраткер мінген пәуеске, ол пайдаланған су диірмен, басқа да құнды дүниелер сақтаулы. Көп нелері әлі зерттелуде, әлі іздесетті табылады. Шортанбайды мен екі рет кітабын қайтадан шығарттым. Мынау Қошқа Кемеңгеровті бір жазбалар қолыма түсті. Қарасаңыздар, жұрттың арасында әлдер сөзі көп екен. Біраз өлеңдерді тағы да тауып алдым. Енді қайтадан шығартса да болар еді. Әрине, үлкен мәселе Шортанбай жыраудың атындағы музей 18 жыл Шортанбайдың атында тұрды. Аты алынып қалды. Алып тастаған басшы көз жоқ, көрдіңіз бе? Енді соны қайтадан қалыпта келтірейік десек, үлкен проблема болып тұр қазір. Хабарымыздың соңында қызықты ақпарат. Үндістанда ауқатты адамдардың иттері шипажайда демалады. Әсіресе қаланы қалың түтін тұмшалаған кезде қожайындары үй жануарын сонда жерге апарады екен. Ондағы мақсат иттердің денсаулығынан зиянды қалдықтардан қорғау. Бұл ғимаратта ауа тазалайтын арнайы құрылғылар бар, және иттер күн сайын дәрігерлер қарауында болады. Бір күндік қызмет көрсету құны шамамен 28 доллар. Бұл сома елдегі орташа жалақы мөлшерінен 5 есе көп. Айта кетейік, Нью-Дейли қаласындағы түтін көлік пен өнеркәсіп орындарынан тарайды. Оның үстіне жыл сайын өткізілетін Дивали мейрамы кезінде отшашулар атқылап, шаһарды көк түтін басады. Әзірге айтарымыз осы. Арнамыздан алыстамаңыздар.